задержан по подозрению сбытия наркотических средств в особо крупном размере. И все, договориться о встрече и передать эти пакеты. Какие пакеты? Три пакета. Пакеты это в машине где хранились? Оңтүстіктің полиция қызметкерлері аса ірі көлемде есірткі затын сатпақ болған шетелдік азаматты құрықтады. Есірткімен күрес басқармасының қызметкерлері Шымкенттегі қонақ үйлердің бірінде шұғыл ақпарат бойынша тексеру жүргізіп, 28 жастағы Қырғызстан азаматын ұстады. Полиция қызметкерлері күдіктінің жатқан бөлмесін тінту барысында үш қалтаға салған есірткі затын тауып алған. Оңтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен Көгінар 2015 жедел профилактикалық іс-шарасын атқару барысында Шымкент қаласының қонақ үйлерінің бірінде Қырғызстан Республикасының 1987 туылған азаматы есірткі затын ұқсас затты сату барысында құрықталды. Так, под кроватью обнаружены полиэтиленовые пакеты, прозрачные. Раз. Второй пакет. Бұл аса ірі көлемдегі героин болып шықты. Сот сараптамалық экспертизасының нәтижесінде жоғарыда тәркіленген зат 5 килограмм 506 грамм есірткі заты героин екені анықталды. Күдіктіден сұрау салып, ары қарайғы іздестіру шаралары барысында Жамбыл облысының 27 және 50 жастағы екі тұрғыны қырғызстандық күдіктінің сыбайластары ретінде ұсталды. Жедел іс-шаралар атқару барысында осы іске қатысы бар Жамбыл облысының екі азаматы ұсталып жеткізілді. Қазір осы факт бойынша ірі көлемдегі есірткі затын сату әрекетіне қатысты қылмыс іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда. Ал Шымкентте кешкі жаңбыр кезінде көліктер соғысып қалды. Оқиға Қонаев және Тәукехан даңғылдарының қиылысында орын алған. Мұнда Mercedes-Benz және ВАЗ көліктері соғысып қалды. Жүргізушілердің айтуынша, Mercedes Қонаев даңғылымен тіке келе жатқан, ал ВАЗ көлігі Тәукехан даңғылының бойымен орталық саябақ жақтан қалалық әкімшілік бағытына қарай бет алған. ВАЗ 15 көлігінің жүргізушісі менің алдымдағы көліктер жаяу жүргіншілерді өткізіп, көлік кептелісі болып қалды дейді. Сөйтіп бағдаршамның жасыл түсіне үлгерем деп алға жүргенде тіке келген Mercedes-пен соғысып қалыпты. Здесь направо пешеходы, право повернули, пропускали пешеходы, пробку создали. А ну я по прямой ехал, потом тронулись, я тронулся, а вот справа и вот получилось, что развернул меня. Абырой болғанда бұл жол апатының кесірінен адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге материалды шығын келді. Енді қай жүргізушінің әрекеті кінәлі екенін полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Таяуда түнде Оңтүстік Қазақстан облыстық ішкі істер департаменті мен Шымкент қалалық ішкі істер басқармасына қарасты жол патрульдік полициясының қызметкерлері кезекті рейдке шықты. Тәртіп сақшылары күшейтілген режимде жұмыс істеп, әсіресе қаланың басты көшелерін назарға алды. Мұндағы мақсат түнгі уақытта көбейетін жол жүру ережесін бұзу фактілерін анықтау болатын. Тәртіп сақшылары кез келген көлікті тоқтатып, жүргізушінің құжаттарын, оның қауіпсіздік белбеуін тағынған тағынбаған тексере бастады. Бұған қоса мас болып рөлге отырған жүргізушілерге де назар аударылды. Айта кету керек, 2 сағатқа созылған рейдтің алғашқы бөлігінде аса өрескел заң бұзу фактілері тіркеле қойған жоқ. Дегенмен тәртіп сақшылары бұл рейдті түні бойы жалғастырамыз дейді.